Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Фоксиге. Бүгін мен сіздерге GTA Vice City қалай жазу екенін үйрететін боламын. Міне, сіздерге ол үшін Aptoide деген программа керек. Соған мына поискті басасыздар. Кейін GTA VC десеңіздер болды. Өзі, міне, GTA Vice City. Мына жақтан нешеу шықпады? Мынаусы не? Бұл өтірік екен ғой. Міне, мынау шын GTA Vice City. Қараңыздар, 1,4 гигабайттық, міне. Міне, мына ойыны. Қараңыз, қараңыздарсай. Міне. Кәдімгідей зың. Мұны компьютерімізде, компьютерде ойнайтын едік. Енді, міне, соткаға жазып алуға болады. Міне, көрдіңіздер ме, GTA Vice City. Aptoide деген программа өте күшті программа. GTA San Andreas'ты GTA San Andreas'ты де осы Aptoide-пен тартып алуға болады. Мына шетке жай ғана GTA SA десеңіз, бір San Andreas дегенді жазсаңыз болды. GTA San Andreas өзі шығады. Ал біз қазір, міне, сіздерде бүйтіп маған кіресіздер. Міне, мына GTA Vice City'ді басасыздар. Міне, өте керемет GTA Vice City. Міне, өздеріңіз көріп тұрған. Қазір бізге, міне, GTA Vice City көрдіңіздер ба? Міне, таза компьютерде алмай қалған ғой, дос. Ей, дауысы, міне, естіп кіреді. Міне, қарап отырыңыздар, міне, GTA Vice City жанын толтырып алайық өзіміз. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, міне, GTA Vice City деген күшті ойын. GTA 3-ті де тартып алуға болады, бірақ GTA 3-ті бұрында мен ойнаған, бірақ ол кезекте, бірақ ол канал өшіп кетті. Лайкты көбірек болмады. Достар, келесі видео дос сияқты Фокси болуы мүмкін. Дос сияқты Фокси, Френдли Фокси болады. Ол анимация. Ал сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып жіберіңіздер және де подписаться етіңіздер, комментарий и лайк басыңыздар. Ойбай, артымыздан не болып кетті? Өте керемет ойын, достар, GTA Vice City. Міне. Ал қош, сау болыңыздар, достар. Лайк басып, комментарий, подписка.